Тоқтаңыз, суға түсуге болмайды. Бұл ескертпе тақтайшаның әлініп тұрғанын көрседе, халық ыстық аптапта бұл ескертпені ескермей суға түсіп, су бұрқақтарға шомылып жатады. Негізі қалада суға түсетін жерлер аз болғанмен, су бұрқақтардың қызметі мүлдем басқа дейді мамандар. Су бұрқақтың айналасындағы ауа өте таза болып келеді. Айналасында дем алғанға, салқындағанға жақсы. Бірақ ол адам су шомылу үшін арналмаған. Себебі су бұрқақтың ішінде тоқ бар. Қазіргі заманға сай жасалған кейінгі фонтандардың, су бұрқақтардың көбісі сол насостар судың ішінде тұратын болып істелінген. Су бұрқақ ауаны тазалағаннан кейін оның ішінде көптеген ауыр химиялық элементтер біздің ауадағы отырған, соның бәрі соның түбіне отырады. Сол отырғаннан кейін су бұзылмасын деп оның ішіне химиялық реагенттер қосылады. Оның өз адамның денсаулығына өте зиян. Сол себепті біздің коммуналдық су бұрқақтардың бәрінде шомылуға рұқсат жоқ деген белгі тұрады. Алматы шаһарында жалпы 150-ден астам су бұрқақтар бар екен. Олардың 46-сығына іске қосылып, қалалық коммуналдық шаруашылықтың қарамағында жұмыс істейді. Оның әрбірін күтіп баптау үшін де қызметкерлер жалданады. Мамандардың айтуларынша, су бұрқаққа негізі түсу қауіпті, себебі олар тоқсымдармен басқарылады. Мәселен, Алматыда цирктің алдында су бұрқаққа түскен балалар опат бола жаздаған ел естіді, көзмен көріп сескеніп те қалды. Оларды құтқаруға ұмтылған анасы ауыр халде жан сақтау бөлімінде жатыр. Ал Абылай Балапанов есімді жас талапкер екі қызды құтқарып ерлік танытты. Су бұрқақ болсын, басқа да адам шомылуға, адам жақындауға рұқсат етмеген нәрседен аулақ болсақ, кішкене бір-бірімізге сақ болып, бала-шағамызға бас көз болып отсақ, мұндай жағдайларға түспес едік. Бір Алланың қолында тұрған нәрсе болғаннан кейін жазым, одан ештеңе істей алмайсың. Жаңа кішкентай нәрестемен анасына тілерім тез сауығып кетіп, Алла шипасын берсін. Қызық дерек. Қаламызда ең алғашқы су бұрқақ 1948 жылы Абай атындағы опера және балет театрының алдында салыныпты. Соңғы жылдар Алматыда дәстүрлі бассейнді фонтандармен қатар құрғақ су бұрқақтар көптеп іске қосылды. Түрлі түсті шамдармен көмкерілген заманауи фонтандар әсіресе кешкі уақытта қаланың ажарын аша түседі. Егер сіз ыстықтан көлеңкез деп, салқын самал іздесеңіз, фонтанның қасына отырып тынығып алуға болады. Бірақ суға түсіп шомылуға жол бермеңіз. Ол сіздің өміріңіз үшін қауіпті.